Доброе утро, друзья! Доброе утро, команда! Бүгінгі влог Семей қаласының маусым ашарына арналады. Гала бүгін жоқ, өйткені ол Астанаға жол жүріп кетті. Астанада Жайдарманның атынан, егер де білсеңіздер, ол капитан футболдан Жайдарман құрамасының, солар Құрман деген командаға против ойнайды. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Но притом бір қызығы, мартқа 2 күн қалды. А бізде сондай жылы, но и қар көп өте. Вот. Но жылы, ну, чтобы вы понимали, мен бүгін подштанник шешіп тастадым. Инсайт информация. Міне мен Елдар Ғалым досымыздың ойынын қарап отырмыз. Жайдарман против Құрман, Жұлдыз Лига. Вот, плюс 18 деген несі сіздерге көрінсе. Неге плюс 18 деген номер? А, бота. Сразу ғой бірдеңе бастайды. Ағатай. Үлкен объем баға. Ей, камерамен. Удастақтарын мен. Аға, этот, біз не, кафе істемейтін болдық. Бұл жерде Елдар Ғалым, жайдарманшы, Шатыр командасының үздік ойыншыларының бірі. Кетина! Неме сказка, бә? Гала өзі подкупила ана комментаторды бар ғой, мен үздік ойыншы деп. Брат, осы айтшы. Гала, пас. Хоп. Ой, хорош, Гала. 1-1-1-1. Мирбек Шакенов бұл жерде Мирбек Шак. есепті Шак, Шак. теңестіріп отыр. Тима, Гала, Гала, голевой берді, молодец, голек. Қалалық мәдениет сарайы, все тот же, все тот же. Кайфовый сахна ғой. Каждый раз біз осындай келгенде Сұлтан сөйтіп айтады. Андай қылып еще бар ғой бір серьезный әңгімесі. Блин, как пацандарға. Но маған не кайфово осы ГДК. Рас қой, бә. И самый кайфовый ғой. Короче, мынау у входа тұратын мальчика. Короче, брат, біз бүгін 100 адам кіргіземіз ғой. Өзің кіргізіп бересің ғой 100 адам. 100 адам орын алсашы, брат. Алдыңғы рядтан орын алсашы. Всегда осы жерде. Киімдер осы жерге всегда. Братчика өз орнын біледі. Достар, сіздермен бірге мен, Рамазан. Давай, кеттік. Редактор Дулат Сапатай. И Даурен, что ли? Даурен Вадим тоже редактор. Мажок, вот это уровень, Даурен. Нормально, нормально. 8 командамен ғана жұмыс істейміз ғой. И получается, бізге де оларға уақыт болады көбіне. Көбінесе. Алда хатада. Стик болғанда? То есть, если желание болса, Міне маған қайта айтады, Нұржан ұрса бер, түсір, түсір деп. Міне, түсіріп жүр. Қандай материалдар бар? Ой, әдемі, міне. Біз енді қазір бірінші редактурадан кейін шығып, жүрек жалғауға кетіп бара жатырмыз. Сол айналып айналып келдік. Ой, әдемі, әне. Әне осындай әншілер бар біздің. Әне, ақылдасып жатыр командалар. Мен сіз ақылдасады. Мен көріп тұрсыздар, авторитетім жоқ. Ничего не решаю. Мен келісемін. Келісемін. Короче, Ауэзовты до конца қоштастырамыз. Та-дам! Lime Bar келіп. Oh yeah! Lime Bar! Hey yo bro, this is Lime Bar. Lime Bar, the girls boy. Құй саласың енді. Қарындасымыз, короче, бір донерді шатыстырып алып келді де, жарайды, жіберіңіздер деді. Артық пісіріп қойыпты. Оны мен жеймін. Маған бір ұнағаны, міне, Ақжол дейді. Мына біздің Ақжол анау. Телефон тасташы, көтің кіші. Біздің комнатадағы. Біз қазір команда емес, біз комнатамыз. Біздің командамыздағы Галаға пародия. Рахмет. Ты что, кальян тұр ғой ба? Тамақ ішіп алады да. 4-ақ сағат қалды жігіттер ғой. 78 шығамыз жігіт. Қалай екен үйленгеннен кейін жағдай қалай? Көрдің ба, Данчик шешпейді, даже Қазақстанға кіріп Семейде жүрсе де шешпейді әне обручалка. Молодец, верный ғой, верный. Жүрсем де былай жүремін ғой, короче. Барлығымыз, вы же знаете, подписаться, лайк. Бөлінгенді бөрі жейді демекші. Короче, Еркеннің фотосын распечатка салатамыз. Қалай очки? Канает? Қалай, бүгінгі редактор қиын болды ма? Иә, 20 команда. 20 команда. 20 команда, 22, 23 команда. Соның 3 командасы, в общем, шықпайды. Да. Вообще сызылып қалды. Новый командалар ма вообще? 20 команда өтті. Оның ішінде Шатыр бар, Шатыр жабады еще. Блин, как нежданно. А қандай қызықты оқиғалар Короче, болды Шатыр бүгін? мынандай басында бүйтіп шығады да, еркені бүйтіп билейді. До конца. Получается, редактор болып отыр. Сол кезде бір команда түсіп кетті, редактор бітіріп. И инвалидтер шығып келе жатыр кәдімгідей. И айтады да, залды босатасыңдар ма? Біз, короче, 3-тен бастап 5-ке дейін репетиция дейді, короче. Бізде дом культурада, короче, андай апта сайын выходнойда сондай инвалид кісілер, үлкен кісілер би билейді. Сахнада билегісі келіп тұр ғой, иә, сонда? Иә, сонда мен ойлап қалдым, КВН командасы екен деп. Қандай команда? А, біз бар ғой. А, сендер Мектеп құрамасы ғой. Мектеп құрамасы? А, сборная, иә, И получается? наша. Молодцы, молодцы. Че, бүгін че там, вышка өтем деп отырсыңдар ма? Бұйырса, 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 высшая лига деп отырсыңдар ма? Маусымашарға бардыңдар ма Астанаға? Жоқ, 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 жоқ. А че, неге бармадыңдар? Шатыр Семей мықты болып кете ма деп ойлап қалдым. Бас администратор, уже несколько людей, вот. Если билет алатындар, если билет скидкамен алғысы келетіндер болса, Айбек Жалелов хабарласса болады. Еще үлкен кісілерге жақсы тамада. В общем, что еще можно про вас сказать? Мына жерге қазір данныйларын жазып осы видеоның астына. Сендер че, қай команда? Ассалаумағалейкум, театр. Уағалейкум ассалам, театр. А, да, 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 да. Қалай, медунивердің атынан бірақ қыздар скиге болады? Мен пока кіре берсем бола ма? Бәрің бір команда ма? Иә. Бұл неше қыз сонда? 8. Че, бүгін вышка деп отырсыңдар ма примерно? А, да, ну, бірінші жыл ойнап отырсыңдар ма? Бірінші ойындарыңдар ма еще? И сразу вышка? Базар жоқ. А кім автор, если не секрет? Секрет. Дәурен ғой, я, что там секрет мынау? А сіз қай команда? Театр. Театр? А, сіз жалғызсыз, иә? А, жоқ, о, тағы ақ киген, иә? Привет. Сәлем, қыздар. Мына қыздар, короче, кезінде бізде школа кезінде ұтып алған финалда. 35-ші. А қазір ойнамайсыңдар, иә? А, сен ойнайсың. Қай команда? Медуниер? ЭТК, это электротехнический колледж. Сен сонда оқисың ба кәдімгідей? Сіз ойнамайсыз. Ойнамаймын. Уезжай, сзади жүре берсін. А, поддержка. Былтырғы 2022-нің Семей чемпионы вышкаға өте алмай қалған Медунивер. Дәурен, қазір сен редакторсың, дұрыс па? Иә. Көмектесіп жатсың. Көмектесіп жатырмын. Біздің шуткалар неге сызбадың? Енді типа үлкен сендердің шуткаларыңды үлкендер қарасын деген. А, все, все, жақсы. Негізі бүгін қалай, қатал болдың ба? Жоқ, максимально. Более-менее, пока қатал емес, короче, пока түсініп Пока алғанша. қатал болған жоқ. Что за тема? КВН, что ли? Той жоқ па бүгін? Бүгін той жоқ. Точнее, отказ. Екіні аяқтасайшы, не болды? Ертең. Хатадағы әңгіме ме? Барша бүгін енді фестиваль, маусымаша фестиваль басталайын деп отыр. Біз міне дайынбыз. Әне? Команда бар, жан жақтан Разы. келіп жатыр дейді. Бүгін даже осы Семей қалалық лигаға, иә? Алматыдан келіп жатыр. Қалалық Базар лига жоқ. қатысушы Алматыдан, Павлодардан, жан жақтан келіп жатыр. Қытайдан келіп жатыр даже. Қытайдан. Бірақ ол команданы қайтарып жіберді. Қайтарып жіберді Қытайдан. Әзілердің бәрі китайский екен. Короче, келесі сезонға Астанадан күтіңіздер, Семейден. Мықты-мықты жоқ дегенде. Бұйырса деп 10 отырмыз команда ғой, иә? келеді, иә. Алдында әңгіме қалды, короче. Қалды иә? ол. Ол өтірік әңгіме ме Өтірік екен? әңгіме. Қандай команда? Филфа. Филфак? Сен де сонда Жоқ, ойнайсың ба? Филфа емес, Филфа. Филфа? Ана Милфаның Иә. бастапқысын қойып қойған ғой. А Милфа деген не екенін білесің бе сен? Жоқ, брат. Жоқ, білмейсің бе сен? Бірақ пофиг, подписал сен. Жоқ, мен мынада болғанда просто шығып кетіп жүретін адам ғой. Иә, но бір командадасың Бір ғой, иә? командамыз. Счет общий. Әдемі ойнады, Гала. Монстр. Гала. Счет неше? 3-3 болды, иә? Жоқ, қалай, күшті Екі ойын. минут қалған кезде теңестіріп кетті. Ей, базар жоқ, красавчики, ебать. Команданы аты қалай? Негізі 5 бала, бүгінгі ойында 3 адам ойнаймыз. Шәкәрім құрамасы сборная. И че, вышка деп отырсыңдар ма? Бұйырса. Бұйырса? Бұйырса вышка Бәрі деп. бұйырса деп отыр ғой. Вышкаға неше команда өтеді? 8 команда. 8 команда. Почему 20 команда бұйырса деп айтып отыр маған? Сенімдер жақсы ғой. Сенімдер жақсы. Ол да жақсы. Иә, ол Бір дұрыс жағынан, қой, иә. күшті настрой ұстап. Иә, жақсы. Еркеде бүгін той жоқ, опять повторяю. Отказ, отказ. Пісіп алды, ертең көресің. Вроде Шатыр. Есть такое, да. А вы қандай команда? Нават. Нават. Жоқ, а откуда? Что Всем представляете? привет. Универ, колледж. Универ. Еркін Нұржан. Шакарим университет. Шакарим университеті. А қандай факультет? Гуманитарный, экономистік факультет. Гумфак, молодцы. Мен де Шакаримде оқығам. Бірінші сезон не деп отырсыңдар ма? Жоқ. Да? А где еще выступали? Қытада деп айтып қойсаң ба? А маусымашарға бардыңдар ма Астанадағы? Жоқ. Жоқ? Значит, пока только-только опытно набираетесь. Давайте. А, тоже сол гумфак? Нет. А, медунивер. А, мектеп құрамасы, мен шатыс кеттім, кешірім сұраймын, мен түрлерінің бәрі жестко универдің балаларын ұқсайды. А сіздің, сұрасам болады ма, ұлтыңыз? Қазақ. Қазақ па? Мен қазақпын. Дамирдің сестрің құсап. Мен қазақпын. Бірақ маған да негізі, мен қазақпын тоже, маған да көбісі айтады, қазаққа ұқсамайсың дейді. Сен де түседі, қазаққа ұқсамайды екенсің. Прямиком, да? Прямиком или сразу Осарыдан ба? Осарыдан. Осарыдан? Молодцы, ребята. Нешінші сезон ойнап отырсыңдар уже? Неше жыл болды ойнап келе жатқандарына? Кажется, уже 7 жылдай болды, да? Бұйыртса вышка деп отырсыңдар ма? Бергенін көрміз. Осы жолы Астанада маусымашарға бардыңдар ма? Жоқ. Армиядан енді келдік. А, натуре ма? Прям серьезно барып келдіңдер ме? Сразу Ну, молодцы, молодцы, біз барған жоқпыз. Абай театр? Иә, мен бағана сөйлестім, иә, иә. 3 қыз и неше ұл? Но вы, кажется, не постоянно, да? Или бүгінгі ойынға ғана ма? Бір ойынға? Бірінші рет келіп тұрсың ба ойнауға жайдарманға? Бір эпизодта болдым, бір алдында. Қазір. А, былай жай моментами шықтың, иә? Қалай, ұнай ма атмосфера жайдарманның? Да, я постоянный зритель. Қайсысы, енді сіз по-любому жайдарманды отырып көрдіңіз ғой? И міне енді артында жүрсіз. Артында мына дайындығы бар, сценарий, редактура. Қайсысы қызығырақ, қайсысы лучше сізге? Отырып дайынды көресің ба, әлде мына жақта жүріп полный объемды еңбекті көрген дұрыс па? Атмосфераны сезінген жақсы. Сезінген жақсы, иә? Все, спасибо. Аягөз. Аягөз? Мынандай қайдан алдыңдар идеяны? Біреудің фантазиясы. Ассалаумағалейкум, эфирде срочный тычка бағдарламасы. Және де бірден тычка тобы біздің кейіпкеріміз Жидебай жігіттері Ғабит. Аю отыр партада. Екі қолы. И? Наша! Әне, слабо. Бұл срочный тычка айдары жалғасып жатыр. Біздің кейіпкеріміз келесі команда қалай? Жолбай құрамасы Қуаныш, маньяк. Давай. Қасқырды қанша асырасаң да. Он немен асырайсың? А? Он немен асырайсың? Асырап керек. Сіздермен бірге болған срочный тычка. Баршаңызға қайырлы. Расымен де мына жақта бір танымайтындар болды. Бағана бір-екі бауырымыз менен келіп темекі сұрап отыр. Темекі сұрап және кішкентай. Братан, темекі бар ма? Біріншіден, менен сұрамай қойыңдар темекі, мен темекі тартпаймын. Вот арақ па солай қалжың. Баршаңызға жігіттер, қарындастар, көргенімізге қуаныштымын. Біріншіден, той басталып кетті. Той! Тойға қалдым, құрметті достар. Нормально. Баршаңызға рахмет. Шаршағандарыңызды сахнада көрсетпей, көздеріңіз бүйтіп жұмып, андай мындай дегенді мінездеріңізді көрсетпей қойса, қай команда өтпей қалды, ренжімейді. Бәрібір екі лига болады. Екеуінде де жарыс болады, қай лигаға өтсеңдер де. Бірақ жоғары лиганың кішкене статус деңгейі болады. Жоғары Звездалар отырып жақынырақ. Ардагер жайдарманшылар оралып жатыр. Шатыр жайдарман тобы болсын. Филиалға үлесіміз қосайықшы, біз де бір командаларға тойтарыс берейік. Шатыр жайдарман тобы қайда? Шатыр. Ал. Что за тобы? Орамалмен отырған. Нұржан, сен кім? Иә, мен. Міне Нұржан бар. Тұрып қойыңыздаршы орныңызға. Сұлтан қайдасыз орныңызға? Міне Шатыр жайдарман тобы келе жатыр. Бір команданың жетекшісін тыңдау керек, соны барлығын жете білсеңіздер, түбінде біттім, шірідім, түкте болмадым, КВН ойнадым, түкте болмадым деген кезде түбінде әйтеуір хотя бы тамада боласыздар. Рас айтамын сіздерге. Түкте шықпадым деген. Ерке аға түбінде қалған болып тұр ғой. Режиссер, продюсер, сценаристің барлығы осы саладан шыққан. Баршаларыңызға рахмет. Темекі референ жасасын. Баршаларыңызға рахмет. Рахмет. Болашақ депутат Еңкебаев Еркебұлан. Что за стиль мынау, а? Неге жалаңаш? Неге сразу жалаңаш жүрмедің? ИП Алматы. Тебе нравится? Да, кайфово, да? Нұрболат Абдуллин. Нұрболат Абдуллин. Смарт өтеді бірінші. Серікболат. Авиценна. Авиценнаның жетекшісі. Авиценнаның жетекшісі. Сәнді Балаев Меруерт группа тобының құрамасының жетекшісі. Бұйыртса сәттілік бізде, кубок бұйыртса біздікі. Әне, аха, уверен. Еще сіз мұғалімсіз, дұрыс па? Дәрігер мұғалім. Дәрігер мұғалім. Все. Срочный тычка айдары, біздің кейіпкеріміз Хасен Дәурен. Аю отыр партада. Парта отыр аюда. Әдемі, иә, нормально. Лучшая таблетка. Басқа тиді ғой, короче. Все, осы. Нешінші ойнайсыңдар? Нешінші ойнайсыңдар деймін? С тобының ең жақсысы. С тобының ең жақсысы. Молодцы, ребята. Ну, медики, да? Медики играют, вот масса. Зал полный. Зачем этот орамал вам? На шутку нужен. На шутку? Да. Орысша білетіндер бар ма, бля? А тобы, Б тобы, С тобы, Д тобы. Қазір міне Қыздарский деген команда ойнап жатыр. Осы бір команда, бір тобы. Келесі әзіл қандай? Келесі. Бір влог біздің қолымызда. Сәлем. Не, Әуезовтің балалары тоже бізбен шамалас. Ассалаумағалейкум. На камеру ғана вообще знает. Бүгін шындықты осы жерде айтамыз деп. Хотя бұлар А тобына түсіп қалды, повезло им. О, да ну нафиг, шатыр сезонда ма не? Базар жоқ. Сәлем бер көрермен. Бірден жаңалыққа көшемін. Молодец. Алматыдан келгендер как выступили? Че, выступили очень хорошо. Қазақша айта берші. Орысша. Әппақ қылып тұр. Уағалейкум ассалам. Прям Алматының өзінің несіндер ме? Нормально ойнадық. Кейбір жерлерін ұмытып қалдық. Азы жоқ, нормально өтті. Неше, өтетін сияқтысыңдар ма? Вышка алатын сияқты ма? Нормально, өтіп келгенде тырыстық. Семейде бірінші рет ойнап тұрсыңдар ма? Жарайды, молодцы. Все, молодцы. Неше жыл болды ойнамағалы? Джессик, аты Джессик. Именно менің ойнамағаныма бір 5 жылдай болды. Балалардың ойнамағанына 7, 8, 10 жылдай болып отыр. И қалай екен біраз сондай? Дайындықта. Да, есть такое. Формаға келу деген вертеп. Бабочки бар ма, по-любому шығардың алдында әлі андай? По-любому, по-любому. По-любому бар, да. Бізде қазір Джессик корпоративы, тамада, орысша жүзеді. Один из немногих жайдарманнан қазақшадан шығып, орысша жүзіп жүзген. Бірінші топ ойнап бітті, екі команданы алды. Қыздарский және Әуез. Соңғы шуткамыз сол ғой, самый тершен адам деген шутка болған. Про тебя ма? Прям әзіл емес, просто сені қоя салды, иә? Молодцы, ребята. Все, Шұғылбай мен Мини Париж екінші топтан шықты. Бұл топтан ешқайсысын алмаймыз. Әзірше ешқайсысын алмайсыз. Команда ренжідендер бір деңгейде ойнап шықты. Абай театр құрамасы бір тобынан Мына микрофонды лақтыра салу керек. Құрметті Еркебұлан Екебаев, мына микрофонды лақтыра салу керек. Либо Бауырға огурцы салғанға. Үздік ойыншы номинациясымен марапатталатын Қыздарский құрамасындағы Аружан қарындасымыз. Көрермен көзайымы, көрерменге ұнаған топтардың бірі Аягөз Мини Париж. Маусым жаңалығы Шұғылбай құрамасы. Ай-ай-ай, маньяк хорош, маньяк. Маусымашар чемпионы Семей мектеп құрамасы. Чемпиондар құтты болсын. Семейдегі маусымашардан Абай облысындағы бірінші чемпиондар қалай? Өте керемет. Керемет па? Міне кубоктары. Все, енді звездовать етуге болады. Енді біз звездовать етеміз. Молодцы. Молодцы. Осыған дейін қаншама ойындар болды. И зритель как бы бір сағат 20 минут, 1,5 сағаттық ойынға үйреніп алды да. А бүгін прям ойын 2 сағат бір где-то с лишним болды даже. 2 сағат 10 минут, 15 минуттай болды. И халық расымен де шаршап қалды. Сіздер қателіктеріңіз сценарийді редактурада қалай көрсетесіздер, қандай текст айтасыздар, біз сол қандай текстті қалдырдық, сол текстпен ойнау керек. Яғни текст өзгертсеңіздер, әзіл кірмей қалады, почти 90%. То есть от себятина қосудың артық қажеті жоқ. Ол жаңа, ол жас командаларға. А опытный командалар, олар уже, ол понятно, олар қосады, олар біледі қай жерде қосу керек екенін, қай жерде қоспау керек екенін. Қай жерде қосу керек, қай жерде қоспау керек. Қай жерде қосу керек екен, Көптен күткен фестиваль. Біздің партияда вообще ойнамай қалыпты ғой мына арада. Бірінші күні. Бірінші күні тақтың ғой бізге. Иә. 2023-тің алғашқы ойыны. Алғашқы ойыны осылай басталды, әдемі бітті. 6-да бастаған ойын міне 8:52. 3 сағаттай болыпты. 3 сағат жайдарман болды. Не, ей, ну. Бауырларым. Конечно, Рахмет. лучше осы. Мынау. Енді сезон қалай болады екен, оны сізбен біздер болып анықтайық. Барша командаларға сәттілік. Семей КВН филиалы жасасын.